Так, ютубта не жаңалық болып жатыр екен? Так, ештеңе жоқ. Так, сәбіздер, в общем. Ух, е-май. Так, короче, далаға шықпай ақ қояйын. Йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Ринко. Че там, қалайсыңдар, достар, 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 достар. Мен сізге білетін керек. Достар, короче, мен Дейлиннің Майнкрафттағы скинін тауып алдым. Достар, қараңыздар. Достар, Айшуақтікін де табайын ба? Давайте лайктарыңды басып, достар. Мен Айшуақтың скинін де жительдерге пранк ұстағым келіп тұр. Бірінші видео, достар, енді біз жаңа жаңа ауылға көштік және де, достар, біз бүгін Дейлиннің скинімен бірге жительді тролль ететін боламыз, достар. Бұл ауылда жительді ба, ой, Дейлинді барлығы таниды, даже фанат деуге де болады, достар. Так, енді, достар, короче, біздер деген енді бастайық, короче. Бірінші біздер, в общем, мына жерде ештеңе жоқ. Біздер ноутбук, достар. Достар, менде 1000 ақ подписчик. Давайте 2000 подписчикке дейін жеткізіп тастайық. Барынша лайктарыңды басып, давайте арнаға жазылып кетіңіздер. И видеоны до конца қарауды ұмытпаңыздар. Так, достар, короче, біз ойыннан тастайық, короче. Так. Ой, подписчиктер, чё там? Уа. Е, мынау Дейлин ғой, Дейлин, е, қараңдар, ана жақта Дейлин. Ей, я, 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 мен Дейлинмін. Так, қалайсың? Е, ё-моё, мынау Дейлин ғой. Да, ну, көлбану, братан, суретке түсіп алайықшы. Ай, конечно, болады суретке. Давай, қазір мен өзім телефонды алайын, сендердің телефондарың не шығар енді. Так, келіңдер, бір селфиға түсейік. Давай, келің. Хө! Опа, все, короче, сендерге ватсаптан жібере саламын ғой. Все, все, братан. Е, мен түспей қалдым ғой. Е, сосын түсесің. Так, короче, ауылда ана не болып жатыр өзі? Кішкене маған бір сыйлық па, бір бәле бермейсіңдер ма? Менде қанша дегенмен көп подписчик бар ма? Сендер менің фанатсыңдар ма? Әрине, әрине, біз сенің фанатымыз ғой. Ой, красавчик. Так, жігіттер, жігіттер, жанып тұрған үміттер. Ойбай, е, мынау таныс қой. Ей, таныс болмағанда ше? Тоқта, есіме түсіріп алайын. Ей, досым, мынау Дейлин. Е, Дейлин ғой айтпақшы. Е, Дейлин, сен ба? Әрине мен, ё-моё, че-то сендер мені танымай қалдыңдар ма не? Ё-моё, дауысыңа не болып кеткен? Е, дауысым тамағым ауырып жүреді. Жительдер, че там, қалай жағдай? Былай, короче, мына ауылға өзім жаңадан көшіп келдім, енді осы үйде, осы ауылда тұрамын. Енді өздерің маған бір сый сияпат көрсетіп, бір кішкене ризалығымды алғың келсе, жігіттер, мен айтқандарымның бәрін істейсіңдер ма? Е, әрине, әрине істейміз. Е, әрине істейміз, е. Әрине істейміз. Е, короче, сен бір бір е, бәрін істейміз. Короче, сен үйіңе бүкіл нәрсені бәрін береміз. Не жегің келеді, анау мынау бәрін айта бер. Мен ба? Маған ше алма әкеліп тастаңдаршы. Алма, сосын, короче, неха, бір бассейн соғып қойыңдар, жігіттер ше. Бассейн соғып қойыңдар, и потом біздерде не, короче, я, бассейн соққаннан кейін алма, алма главный болсын, бассейн соғыңдар, и потом, и, короче, не істесем болады? Сендерге не істетсем болады? Е, короче, сол бассейн, бірінші бассейн істеңдер, сосын шомылмай ары қарай көреміз. Окей ма, жігіттер? Бір бәле қыласыңдар ма? Мен бір ұйықтап келейін. Әрине, әрине. Все, роднойлар, давайте. Еба, достар, сеніп отыр, прикинь. Так, ахм, үйге кіріп кетеміз. Е, мынау не істеп жүр, е? Е, Дейлин аға, қалайсыз? Е, менің үйімде не істеп жүрсің? Е, Дейлин аға, мен сіздің фанатыңызбын. Ой, білем, білем, көрінен танып тұрмын ғой. Сізбен суретке түсе алсам бола ма? Е, әрине болады. Так, кел. Хопа. Так, хоп. Хоп, все, ватсаптан жібере саламын. Ана ауыл тұрғындары деген ватсапқа жібере саламын. Все, все, Дейлин аға. Е, бар, құр бар үйіңе. Құр деймін. Дейлин аға, осы жерде отырайыншы. Ой, мақұл, отырсаң отыра берші, мен ұйықтап алайын, иә? Все, давай. Дейлин аға, ояныңыз, Дейлин аға. Не болды, жігіттер? Йо, Дейлин аға, қалайсыз? О, жақсы, өзің. Мен сіздің видеоңызды күнде көремін ғой. О, рахмет, рахмет. Че там, жігіттер, дайын ба? Е, е, все, да, бәрі дайын, давай, келіңіз. Так, күте тұрыңдар, мен таймсет қоя алайын. А, мен ұйқым че-то қатты қалмады. Сонда да жарайды енді. Сендер ақыры қоймай жатсыңдар ғой. Так, так, короче, опа. Ебать, потолок қой мынау, иә? Жительдер. Е, рахмет, е, жеке. Е, Дейлин болсаң, күшті екен ғой. Е, аға, Дейлин аға, сіз ауыл тұрғындарының басы, енді алма өзіңіздің айтқандарыңыздың бәрін қойып қойдық. Е, все, все, от души, от души. Мен онда түсе берейін. Е, бұл жақта жататын жер бар екен. Так, ештеңе жоқ. Секіремін онда. Хопа, хоп. А, а, кайф! Ух, ема, бірақ шағын екен де, бірақ нормаль, нормаль, нормаль. Ебай, достар, мен Дейлинмін. Дейлин болып жүрсең, кайф. Бірақ, достар, бұл пранктың да шегі болады, бірақ енді ауыл жительдерін. Так, е, жігіттер, короче, мен енді бір ештеңе, мақұл. О, Дейлин аға, айтсаңызшы, не керек? Ей, ештеңе, ештеңе. Ой, кешіріңдер, достар, просто өзімді жайсыз сезіп жатырмын че то біреудің атын жамылып, мыналарға істеп жүрген. Енді пранк болса да, достар, енді біртүрлі екен. Так, алмамызды жейік. Мә, алмалар деген күшті ғой, иә. Так, короче, ауыл оны, достар, енді мен осы ауылда тұрамын, базар жоқ, кайф қой мына ауыл. Е, жительдер, мақұл, менің үйімде тұра беріңдер, менің фанатымсыңдар ғой. Все, короче, біздер деген бәрін не істеп алдық, короче. Енді, в общем, достар, короче, жительдердің барлығын біздер, короче, шақырайық бір жаққа. Е, жительдер, короче, тыңдаңдар. Мен сендерге Дейлин емеспін, өкінішке орай. Ей, Дейлин аға, не деп тұрсыз? Біз сізге сенеміз ғой. Ей, жоқ, короче, мен негізі Дейлин емеспін. Мен ба, мен, жігіттер, жігіттер. О, е, мынау Дейлин емес қой. Е, бізді алдағансың ба, не сен сонда? Е, қазір көрсетемін мен саған. Ойбай, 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 жігіттер, қойыңдар, қойыңдар ондайлар. Ой, слишком артық қой. Е, е, болды, мен тек просто ғой, менің атым негізі Ринко, жігіттер. Бәсе, қайдан ғана дауысың өзгере қалды десем, айттым сендерге, сенбейді деп. Е, болды, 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 ей, ей. Е, енді тағы бір пранк ұста, біз сені аямаймыз, енді ауылдан қуып шығамыз, түсіндің ба? Все, понял, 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 болды. Үйден шығыңдар. Кет, бар. Блин.